Биыл жергілікті мәслихаттардың құрылғанына 30 жыл. Осыған орай Қармақшы ауданда салтанатты шара ұйымдастырылып, аудандық мәслихат депутаттары мен сала ардагерлеріне құрмет көрсетілді. Мәслихаттар институты 1994 жылдың 7 наурызында құрылды. Содан бері өкілетті орган атқарушы билікпен бірлесе отырып, қолданыстағы заңдылықтар аясында жұмыс істеп келеді. Ең алғаш аудандық мәслихаттың құрамында санаулы ғана депутат болса, бүгінде 8-ші шақырылымдағы мәслихатқа 13 мандат бөлініп, жыл өткен сайын аталмыш құрылымның рөлі артуда. Салтанатты шарада сөз алған аудан әкімі Жандос Еркінбек депутаттарды құттықтап, мәслихаттың басты мақсаты халық игілігіне қызмет ету екенін атап өтті. Серпін тигізетін жаңа бастамалар мен жобаларды бірлесіп отырып жүзеге асырамыз дегеніме сенімдімін. Құрметті халық қалаулары, тәуелсіздігіміздің тұғырын биік ұстап, мемлекетімізді нығайта берейік. Сіздермен бірге біздің отанымыз да бір, мемлекетіміз де бір, халқымыз да бір. Бүгінгі мереке құтты болсын, барыңызға жақсылық тілеймін, еліміздің егемендігі арқашанда баянды болады. Былтыр аудан бюджеті 15 миллиард теңгенің шамасында болса, биыл бұл көрсеткіш 18 миллиард теңгеден асып отыр. Ал қаражатты тиімді игеріп, ілкімді іске бағыттау мәслихат депутаттарына жүктелген маңызды міндет. Аудандық мәслихаттың үлкен жұмыстарының бірі аудан бюджетін бекітеді. Аудан бюджетін бекіткен кезде осы бюджетте осыншама қаржы қаралды, ол әр затқа қаралды, әр нәрсеге, әр шараға қаралды. Неге қаралды? Және де бюджеттің атқарылуын қарайды, бекітеді. Ол қалай атқарылды, қандай мақсаттарға қол жеткізілді. Қай уақытта депутаттар аудандық жаңа атқарушы билікпен бірлесе отырып, осы халықтың әл-ауқатын көтеру бағытында барлық күш-жігерін салып, білгенін біліктілігін қаншалықты елдің халықтың жағдайы жақсы болады, соншалықты мәслихат депутаттарының беделінің жоғарылығын белгісі сол. Салтанатты шараға қатысушылар жергілікті мәслихаттың өткені мен бүгініне көз тастап, 30 жыл ішінде атқарылған тындырымды жұмыстарға тоқталды. Депутаттық мінберде көтерілген мәселелер, халық қалаулылары атқарған игі істер сараланды. Мәслихаттың экономикалық, әлеуметтік мәселелерді шешудегі рөлі, саяси және қоғамдық келісімді қалыптастырудағы ықпалы сөз болды. Қиын кезеңдер болды. Кім немен қалай айналысатын жолы білмей қиналған кездер болды. 30 жылдан бері сол мәслихат өсті. Өркендеді, свет жағдайы, ауызсу жағдайы, солардың қиындығы болды. Бірақ соларда әйтеуір біртіндеп шешіп, біраз жұмыстар атқарылды, көпір салдырдым. Үшінші шақырылымында болған кезде, жекешелендірудің нағыз қызған кезі, қиыншылық уақыт, аудан еңбеккерлерінің әрбір мұң-мұқтажын шешуге, ауыл халқының атынан сайланған өкіл болғандықтан, соны атқаратын органдарға жеткізуші соның талап тілегін халықтың орындауға, ықпал жасауға, соған бар күш жігерімізді аямай қызмет жасадық деп ойлаймын. Шаруа қожалықтарының мұқтаждары, оларға қажетті жанар жағармай менен минералдық тыңайтқыштар, осылардың барлығы атқарушы органдарға жеткізіп, бірінен көмектесіп. Мереке мезіретінде түйткілді проблемалардың шешімін табуына ықпал етіп жүрген халық қалаулыларының еңбегі ескерусіз қалмады. Оларға мәслихаттың 30 жылдығы мерекелік медаль табысталды. Мен енді бір өзім бір нәрсе бідіре қойдым деп айта алмаймын, бірақ енді бағасын біздің еңбегіміздің бағасын халық береді. Осы 15 жылдай аудандық мәслихаттың депутаты, аудандық мәслихаттың хатшысы болдым. Осы кезеңдердегі еңбегім бағалан болу керек. Сондықтан халқыма, еліме ризамын. Әлде де елім үшін қызмет ете беремін. Салтанатты кеш аудан өнерпаздарының концерттік бағдарламасын ұласып, әннен шашу шашылды. Тарихым тереңде, таңбалы тасындап, қадірлі мен үшін, қартымда жасында, бабамнан тұра, ғасырдан ғасырға. Мақсат Кәрібай, Санжар Мансұр, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы, Қармақшы ауданынан.